Сәлем, қыздар! Біз бүгін сіздермен өте дәмді айраннан жасалатын оладьи дайындаймыз. Бізге қажетті заттар: 1/4 литр айран, қасық сода, 1 жұмыртқа, 4 ас қасық құмшекер, 350 грамм ұн қажет. Ең алдымен айранымызға содамызды салып, араластырып қойып қоямыз. Айранымыз өте көп мөлшерде көпіріп көтеріледі. Аз ыдысқа істеп қоймаңыздар. Одан соң жұмыртқамызды ыдысымызға салып, үстінен құмшекерімізді салып, жақсылап араластырамыз. Араластырып болғаннан соң үстінен 1/4 чайной ложка тұзымызды салып, араластырамыз. Біздің айранымыз осындай мөлшерде көтерілді. Енді үстінен құйып, барлығын бір келкі масса болғанша араластырамыз. Енді үстінен ұнымызды 5-6 бөлікке бөле отырып салып араластырамыз. Менің видеоларыма лайк басып, комментария жазып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Бір жасағаннан көтеріліп, өте дәмді болып шығады. Енді үстіне 3 ас қасық сұйық майымызды құйып, қасықпен араластырамыз. Бізде осындай қою емес, сұйық емес, орташалау қамыр шығады. Енді қызып тұрған табамызға майымызды құйып, қызғаннан соң үстіне бір-бір қасықтан сала отырып пісіріп аламыз. Орташа отта болуы қажет. Қатты отта болып тұрса, асты күйіп кетуі мүмкін. Асты қызарып піскеннен соң, екінші бетіне аударамыз. Бізде осындай жып жұмсақ болып, биік болып көтеріліп піседі. Барлық қамырларымызды осылай пісіріп аламыз. Міне, өте биік болып көтеріліп шығады. Осымен біздің өте дәмді оладьилеріміз дайын. Осылай шоколадпен әсемдесеңіздер болады. Барлықтарыңызға ас болсын. Видеомды соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.